Бүгүн бизде маңызды бир шарага, өтө бир маңызды бир окуяга назар аударгыбыз келип тур жана ошону андай конокту чакырдык. Я улай болса бүгүн биздин эфирде конокта Улукбек Эстөөлөт, акын Казакстан Республикасынын жазуучулар одагынын төрагасы бүгүн бизде конокта. Кайырлы таң, кош келдиңиз. Ассалому алейкум. Улукбек ага, кош келдиңиз. Келиңиз, жайгашыңыз. Кайырлы таң. Таңыңыз калай? Сиздин көңүл-күйүңүз калай? Кош келдиңиз. Кайырлы таң. Көңүл-күйүбүз жакшы. Я. Алғашқы сұрағымыз осы алдағы болайын деп тұрған 2023 жылға жоспарланған кітап көрмесі жайлы. Бұл көрме өзге кітап көрмелерінен несімен ерекше? Қандай да бір жаңа тұсаукесерлер бола ма екен, жаңа кітаптар көреміз бе екен, айта кетсеңіз. Бұл енді қазақстандық халықаралық кітап көрмесі Евразия кітаптарының көрме жәрмеңкесі деп аталады. Осымен 6-шы рет өткізілейін деп отыр. Негизинде дүйнө жүзүндө китеп көрмөлөрү көп өтөт. Сонун бирөө Германияда өтөт огон китеп көрмөсү халыкаралык бол энди биз билгенде үздүксүз өтүп келе жатыр. Ресейде өтөт огон китеп көрмөсү. Сосун биздин Алматыда да бир кишигирим китеп көрмөсү бар. Энди мына араб алеминин китеп көрмөсү Эр-Риядда өтөт огон. Ол энди каламат үлкөн. Ондо мисалы үчүн бир 33 элдин мисалы үчүн 150 000 баспасы катышканын көрдүм. Ал энди бизде мына Евразия китеп көрмөсүндө осы Европа Азия кеңістігіндегі китеп шығаратын баспалар 70-ден астам баспа катысып отыр осы жолу. Оны негізгі ұйымдастырушысы мына үздіксіз ұйымдастырып дәстүрге айналдырған ол Фалиант баспасы астаналық. Мына мәдениет спорт министрлігінің және Астана қаласы әкімдігінің қолдауымен өтіп келе жатыр. Әрбір өткен сайын ол даңқ алысқа жайылып барады. Оған қатысуға тілек білдірушілер де аз емес. Енді бұл жерде мынау маңайымыздағы көптеген мемлекеттердің өзіміздің жақын көршілеріміз Өзбекстан, Әзербайжан сияқты сонау Якутиядан да келе жатыр екен. Ресейден өте көп баспа келіп жатыр. Байқап отырмын. Ресейде кітап әлемі одағы деген бар. Кітап одағы деген бар. Кітап одағы, кітап. Сонымен қоса оларда мынау жазушылар одақтары мен баспалардың біріккен ассоциациясы бар. Сергей Шаргунов деген мемлекеттік думаның мүшесі басқарады. Жас жігіт ақын енді олар ұйымдасқан түрде келіп жатыр өздерінің кітаптарын насихаттап. Негізінде бұл кітап көрмесі деген мынау тәжірибе алмасу. Мына кітап кімнің кім кітапты осы соңғы технологиямен үздік шығарып жатыр. Кімдердің мынау безендіруі жақсы. Кімдерде кітап шығаруда жаңалық бар. Сосын кейін мына аударма деген мәселе. Әркім өзінің әр мемлекет, әр ел өзінің шығарған кітаптарын басқа тілге аударып насихаттайды. Біздің осы жолғы Қазақстанның ұсынып отырған кітаптардың ішінде мына өзіміздің отандық ақын жазушылардың кітаптары, сонымен қоса шетелдік ақын жазушылардың аудармалары да бар. Мысалы үшін Роберт Киндлер дегеннің Сталинді көшпенділер дейтін кітабы қазақшаға аударылып шығып, ол не деген сөз, ол Сталиннің заманындағы мынау депортацияланып өзінің мекенінен көшіріліп жіберілген елдер туралы. Мысалы үшін Медеу Сәрсеке дейтін үлкен мынау әдебиетіміз ақсақалы бар, ол кісінің Ноқталанған тарихшы дейтін кітабы. Ноқталанған тарих деп кімді айтып отыр? Бұл жерде Ермұхан Бекмахан дейтін біздің енді қазақ тарихшыларының көшбасшысы болған сол кісінің 25 жылға сотталған қазақ тарихын, кенесарының көтерілісін айтам деп. Мен сол кітап қайтадан бір соңғы үлгілермен басылып шығып отыр. Біздің Ағышта Бақтыгереева дейтін керемет ақын апамыз бар, әпкеміз. Сол Ағышта Бақтыгерееваның Шағала дейтін кітабы. Сонымен қоса тағы да жастардың да кітаптары шығып жатыр. Жадыра Шамұратованың, сосын кейін Әлшер Рахаттың романы мысалы үшін. Бұлар жастар. Енді тағы қандай? Мынау
Biz осы жолы бір тұсауын кесейін деп отырған бір тарихи кітаптар бар. Ол қазақ ақын, қазақ жазушыларының кітаптары. Бұл мынау Шанхай ынтымақтастық ұйымы деген бар ғой. Ол Шанхай ынтымақтастық ұйымы бір осы біздің өңірдегі маңайдағы осы аумақтағы біраз мемлекеттердің басын құрайды. Оның ішінде Қазақстан да бар. Енді оның мына орталығы Пекинде, онда біздің қазақ дипломаттары, біздің елшіліктің дипломаттары жұмыс істейді. Солар ана жылы маған өтініш жасады. Біз мына жарты жыл жүріп, мына бір жобамызға қатысатын тарихи кітаптар жазатын тарихшы таба алмадық. Тарихшылар бар, бірақ жылдам жазып беру жағына келгенде олар енді кішкене біздің қаламгерлерге қарағанда шабандау болатын. Рас қой. Сіз тауып беріңізші деді. Қарасам, Жібек жолы бойындағы 100 қалаға 100 кітап деген жоба екен бұл. Бұл Қытайдың Синсин деген баспасы қолға алған нәрсе, оған жаңа Шанхай ынтымақтастық ұйымы қолдау көрсетіп отырған, солар маған шықты ғой. Осылай, осылай. Енді мен Түркістан, Тараз, Алматы қаласы. Бұл жерде алысқа барған жоқпын. Шымкентке телефон соғып, Түркістанда оның тарихын жақсы білетұғын Мархабат Байғұт ағамызға. Марқұм. Сол кісіге мен ұсыныс беріп едім. Ол кісі қуана қабылдады. Бұл кітап қытай тілін аударылады, одан кейін орыс тілін аударылады. Қазақшада шығады. Ұйымның ішіндегі мүшелес елдердің тіліне аударылады ғой, бұл жаңа 100 кітап дегеніңіз. Жоқ, барлығының тіліне бірдей емес. Алдымен енді бұл жоба Қытайдікі болғаннан кейін бірінші Қытай тілін аударылды. Ол енді миллиардқа кетіп қалады ғой, оның аудармасы шын айтқанда миллиард талыпқа. Ал енді сонсын кейін Таразда сол кезде тұрған біздің үлкен жазушымыз, мынау классик жазушымыз деп айтайын, жағы екеуі де сондай адамдар, көрнекті жазушыларымыз Несіпбек Дәутайұлына Тараз туралы жазып, ол да қуана келісті. Айтыңызшы, сонда аға, осы Ұлы Жібек жол бойында қалалар туралы мына сіз айтқан кітаптар осы алдағы өтетін көрмеде болады ғой, иә? Сол көрмеге келе жатыр. Сонсын кейін үшінші кітапты мына Алматы туралы оның алдындағы да бір жақсы көркем шығарма жазған Кәдірбек Сегізбаевқа. Үшеуі де елге есімі, елге халыққа танымал үлкен жазушылар. Ол кісі де келісіп, сонымен олар жазып бергеннен кейін енді бұл жерде кітап енді шығып жатыр. Мысалы үшін ең бірінші шыққан кітап Несіпбек Дәутайұлының Тараз туралы кітабы. Сол кітапты олар әкеле жатыр. Ал енді қалғандары мынау, оларда біздің баяғы совет заманы сияқты цензура бар екен. Сол цензура әлі қарап жатыр. Міне жыл бір емес екі жыл өтті, цензураларды қарап. Енді ол да тарихты өзгертіп бұрмалап жіберу деген болмай ма? Жоқ, оған енді оған жібере қоймайды. Біздің енді аудармашыларымыз бар, оны қарап отырған жаңа ынтымақтастық ұйымының адамдары бар. Бұл өздігінен жасалып жатқан шаруамыз, бұл ресми. Соны енді қазақшасын дәл осы орайда сізге сұрақ қоямын деген көрмеуіміз бар екен. Тыңдап тұрмыз, байланыстасыз. Қайырлы таң. Иә, тыңдап тұрмыз. Иә, байланыстасыз, қайырлы таң. Сұрағыңызды қойсаңыз болады. Мен неге хабарласайын жібердім? Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, қымбатты Ұлықбек мырза. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен айтайын деген жаңа сіздер кітап көрмелер туралы айтып жатырсыздар. Ал менің айтайын дегенім, міне бізде қаншама жазушылар өте жақсы, қаншама ақындар, соның ішінде өзіңіз деп жатсыз, сіздің 8 кітабыңыз бар, 9 кітабыңыз бар, соның бәрін мен оқып шықтым. Сонда менде мынандай ой қалыптасты: бізде жақсы кітаптар, жақсы ақындар бәрі көп. Мысалы үшін сіз сол кітаптың ішінде осы мына кейін шықты ғой, жер дауы, неше түрлі әкім, жегіш әкімдер туралы несіз, соны баяғыда жазып кетпесіз. Бірақ та менің айтайын дегенім, сол жазылған кітаптарда бізге ешқандай немене жарнама жоқ. Жазылады, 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 оны
санас жетип окуйтындар да бар, окумайтындар да бар. Согалпы мен бурунда биз эн совет заманда өстүк го, сол кезде кандай ири-ири конференциялар болду. Я, рахмет сиздин сурагыңызга, оюңузду түшүндүк. Я, маркетинг жагын билгиси келип тур го, я, жаңа гана бизге хабарлашкан көрүмөнүбүздүн сурагына жооп берсеңиз, маркетинг жагы алсыреп жатыр дейт, сол туралы жооп берсеңиз. Бул энди шын айтканда, мына китеп насихаттоо деген маселе жагынан он мойундоомуз керек, ал жагынан кемшин калып жаткан жай бар, себеби аны бизде баягы заманда бир жалгыз гана баспа болгон, жазуучу баспасы. Одон кийин экинчи баспа болду. Мисалы үчүн Жалын баспасы. Ал эки баспанын китебин насихаттоо жеңил болот. Ал энди азыр жүздөгөн баспа бар. Жүздөгөн баспанын эсеп жок. Кандай китептер чыгарып жатыр? Анын баарын насихаттоо өтө мүмкүн эмес. Себеби бирөө келет да акчасын берет да өзүнүн шежиресин чыгарат, так бирөө келет да так бир нерсе чыгарат. Азыр ким эринбеген жалык етикши болот дегендей, жалыкпаган жазуучу болот болуп кетти. Пенсияга чыгып алгандын баары жазуучу азыр өздөрүнүн өмүр баянын жазат. Он бирөөгө акча берип жаздыртат, сонун баары чыгарат. Ал эми кайсы бирөө насихат дей бересиң? Ал эми өзүбүздүн көркөм әдебиетимизге келетин болсок, бул жерде мынау баягы бир заманда көркөм әдебиет насихаттоо бюросу деген болгон. Совет үкмөтү менен бирге курулду. Ал анын жүйөсү, мисалы үчүн, азыр жандандырууга укса кыйын болуп тур. Себеби аны барган жерлерде барып, мына шартка отургандан кийин, сол колхоз сапкуздар, болмосо завод, фабрикалар баары мамлекеттики кой. Китептер да мамлекеттиги, баспалар мамлекеттиги. Сонун кийин барган жерде жазуучуларды алдын ала шарт жасасып коюп, 3-тен 4-тен жазуучуну жиберет. Олар барып элди аралайт да өзүнүн китептерин насихаттайт. Насихаттагандан кийин алардын жолунун баары акча төлөнөт. Барып насихаттаганы үчүн сол шартка отурган мекемелер, колхоз сапкоздор жанагы бюрого акча аударат. Сол содан алар кеминде бир барып келген үчүн 500 рубль алат. Энди ал жылда 2 барып келсе 1000 рубль алат да, ал деген ал заманда үлкөн акча. Үйүндө жатып китебин жазып алаңсыз жата берет. Я бир гастролдук сапар секилди. Энди окуяга эфирибиз ал жүйөнү кайтадан жасап энди биз мүмкүн болмады шын айтканда. Талаптанып көрүп эчтеңе чыгара алмадык. Эфирибиз жаңы баспасы брифингине алып барып жаткан секилди. Сизге кабарласам та бир көрмөңүз бар экен. Сөзүңүз аузуңузда. Көрмөңүздүн сурагын тыңдап алайык. Тыңдап турмуз, байланыштасыз. Кайрылы таң. Кайрылы таң, сурагыңызды кое бериңиз. Я эфирдесиз. Алло. Ассаламу алейкум ага. Алейкум. Я, сурагыңызды койсоңуз болот. Улукбекке мен Жаңыркы Алтай облусу Жаңыркы ауданынан Ахмедин деген азамат, сизге коетун сурагым Улукбекке. Я. Тыңдап турмуз. Коетун сурагым, жаңы айттыңыз анау Казакстан тарыхы Елмухан Бекмахановтун 1943 жылы чыккан китебин кайтадан баспага чыкты. Кайдан алууга болот? Бир, экинчи Сейдул Талжановтун Сейфулланын Сакени деген китепти эч жерде таба алмай жүрүп, аны кайдан табууга болот? Сейфулланын Сакени. Ошо эки сурак. Сейфулланын Сакени деген китепти таба алмай жүрмүз. Ал энди сиз жаң сага эстиген экенсиз. Биринчи нокталанган тарыхчы деген китеп. Бул Медеу Сарсекенин китеби. Бекмахан тууралуу жазылган өмүр баяндык китеп. Энди Бекмахановтун көрмөгөн корлугу жок кой. Анын өзүн мынау 4 күн талкага салып соттаган стенографиялык жазбасы китеп болуп чыккан. Мына Павлодар облусунун университети, облустук университети кезинде аны Ерлан Арын ректор болуп турган кездерде Бекмахановтун 7 томун чыгарган. Сонун ичинде бир тому жаңы соту, сонун ичинде жаңы сиз айтып отурган тарых китеби да чыккан. Бирок ал энди үлкөн тираж менен таралым менен чыкпагандыктан экинин биринин колуна жете бермейт. Бул китептер кайтадан көп тираж менен басылып чыгуу керек. Ага мамлекеттин каржы бөлүнүү керек. Сиз айткан жана нокталанган тарыхчыны ошо алдагы көрмөдөн табууга боло мо? Нокталанган тарыхчыны көрмөдөн табууга болот, сатылат. Я, көрмөдө болот экен, жакшы. Ал жанагы Сакендин Сейфулласы деген, Сейфулланын Сакени деген китепти мен кай баспа чыгардым, мен аны айта албайм. Бул көрмөдө сурастырып көрүү керек деп болсо, кайта чыкпаса бул көрмөдө боло коймойт. Я, энди сиздин да чыгармачылыгыңызга оролсок, жаңылык сизде негизи бар, я, өзүңүз билетиндей жанагы Түрксой одагындагы
Türkü tektes, Türkü tildes halktardın da Jazuşlar Odağının törağası bolup otursuz. Odan keyin halk sizde tamaşa ändirge jazgan jırlarınız arqalı jaqsı biled. Yeah. Solardın birazın biz jinaqtap, qazir bir estelik, nostalgiya jazısaq. Sol ändirde arqau bolğan muzalarınız kim eken, sonu da bilgimiz kelip otur. Aldımen birinci videonun üzündüsün körip alsaq. Ey perizat, hansar janğa, tağdır dayım gül birer mi? Şuanatın kəvsar barma, ak kanatın kirliginde. La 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 la. Таза лирикалық әндер халықтың жүрегінде жадында сақталған әндер аға. Ең алдымен жаңғы Айгүл Қосанованың Сарбон әнінен бастасақ, иә? Сол үшін Айгүл Қосанова айтқан әннің сөзі музыкасы бұл парсының халық әні. Иә, тәжіктікі деп естідік. Парсы дегеннің тәжікке айналып кетті. Ал енді оның Сағдидің анау керуенші деген өлеңіне шығарылған ән екен. Sarbon emet nemine? Sarbon dedi. Ya ol kervenşi degen söz. Ay kervenşi senin kervenende menin süygön kızım getip barat kervenende toqtat. Sen süygönmen tildesip qalayın degen. Onu men jolma jol audarmasın jasatıp men sonu körküm audarma jasamaqşı bolğanmın. Biraq bul ändim söz men nege jazdım? Biz Talğa Temet deyin menin dosım bar, ataqlı rejissör, xalq artisi. Ol özünün bir filmine Осы әнді лейтмотив етіп алып, соған сөз жазып берді. Ол мен барып қарадым. Кино әлі елге шықпаған кезде түсіріліп, мен монтаждалып жатқан кезде қарасам, жаңағы мынау ән жіберілетін жерде ол керуеншіге келмейді ешқандай да. Керуеншінің заманына келмейді, бүгінгі заман. Сондықтан мен алдым да оған өздігімнен ей перизат деп жаңағы бұл менің күнәһар періштем деген кино. Енді бірақ сен sen sudan taza sütten ak periştesin degen sözlerdi. Men sol sonda orındadı. Aygül Қосанованың орындауында шықты. Осы міне бірер күн бұрын көп жыл бізде елші болған Шаханов Қырғызстанда елші болғанда бізде елші болған ақын Әкбар Рысқұлов менің досым 70 жасқа толды. Сосын кейін Қырғыздың елі телевидениесі егіз елдің екі ақыны деген атпен үлкен хабар түсірді. Мына студиялық хабар 200 адам залда отырды. Сонда біздің Алтынбек Қоразбаев, Секен Тұрысбеков, Тілеубек Қожанұлы және Айгүл Қосанова барып өнер көрсетті. Және қырғыз әншілерімен, қырғыздың күйшілерімен бұл бір қоян-қолтық кәдімгі араласқан достық концерт болды. Екеуміз бірге отырып осында жерде өлең оқыдық. Біздің өлеңдеріміз қырғыздың балалары жатқайтты. Енді айтайын деген, сол жерде Айгүл осы әнді орындады. Соны енді қырғыздың анау залда отырған жұртына қатты ұнады. Олар бұл енді алтын қор үшін түсірдік бұл. Бұл хабар біздің алтын қорымызда қалады. Сондықтан бұл осында орындалған әндер, оқылған өлеңдердің бәрі ертең біз қайта-қайта көрсете беретін боламыз. Бұл біздің Қырғыздың қазынасына айналады деді. Одан кейін жаңғы Төлеген Мұхамеджановтың әніне жазылған біраз әнге сіздің де жырларыңыз. Бірінші Ақжелкен деген ән, ол Төлеген мына кімге өзінің қазіргі жары, қосағы, жан-жары Нұржамал Үсенбаева, ол кезде опера, балет театрының әншісі, соған ғашық болған кезде менің алғашқы махаббатым осы. Мен өмірімде бірінші рет осындай ғашық болып тұрмын. Сен осыған бір мынау ән шығардым, сен сөз жазып берші дегенде мен оның қолыма қол шығарып берген өлеңім. Бұл көп сол замандағы жас мына шаңырақтардың гимніне айналған болатын. Мына Ақжелкен деген ән мынау
Ağjelkendeyin деп махабатты айдындын төрүндөгү Ağjelkенге теңеген эле деген. Ол сол аны алдымен Роза айтты. Hazır ol Nurjamal'dan özünün repertuarından beri orun aldı. Sosun deyin Kuş Jolu. Kuş Jolu deyin ən, bu endi bizdin Tölügön ekemizdin en alğaşkı şağırgan ənderimizdin birevi. Bu ənde basında Roza Bağlanıp apay aytmakşı bolğan. Sosun deyin ol kisi jünnü çağırıp Tölügön ekemiz osı ənde aytamın deyin. Mahabat takırını jazıp kirdedi. Мен 4 нускайлыгын чыгарып бердим. Таңертеңден кечке дейин отурдук. Ол кыса айтат, бирок неге экенин дауыс келмеди ол кысынын. Жана тахырып да келмеди ау дейм. Содан кийин ол өлөңдөр 4 махабат тууралуу 4 өлөң Роза Багланып апайда калды. Бир күндөрдүн күнү болгондо Роза Арынбаева маган телефон соолуп. Анан анда мен айткым келет. Мага ан катма, бирок ол махабат тууралуу эмес, ол Туған жер туралы болса, осыған сөз жазып беріңізші деп, мен бір түнде отырып осы өлеңін шығарып бердім. Содан бері міне ол 80-ші жылдан бері қарай айтылып келе жатыр. Иә, расымен де бүкіл туған елге деген махаббатты айрықша дәріптейтін әндердің бірі оның Роза Рымбаеваның орындауында да ерекше есте қалды. Енді Ұлықбек аға, алдағы уақытта сіз айтқан жаңағы ескерсек екен дүниелердің барлығы ескеріп біздің көркем әдебиеттің жазушылардың ақындардың еңбегі дұрыс оң бағыт дәріптелсе екен деген тілек бізде де бар. Алда уақытта сіздің де осы жаңа айтқан кітаптарыңызды сол көрмелерден халықтың қолынан тағы да көреміз деген үміт басым. Көп рахмет бүгін бізге студияға келіп өзіңіздің пікіріңізді. Рахмет. Қабыл болсын құрметті көрермендер. Көп рахмет.